алаш арыстарының ерен еңбектері жастардың жадында мәңгілік сақталады. Осындай ұранмен Анкара қаласында білім алып жатқан қазақстандық тәлімгерлер арнайы жиын өткізді. Шараға түркиялық ғалымдар мен қоғам қайраткерлері қатысқан. Анкара қазақ жастары бірлестігінің ұйытқы болуымен өткен бұл шара алаш қайраткері Мағжан Жұмабаевқа арналды. Қазақ әдебиетінің көрнекті өкілін түркі жұрты жақсы білет, сондықтан жиынға еліміздің студенттерінен бөлек алаш арысының шығармашылығын сүйетін өзге ұлт өкілдері де қатысты. Шара барысында ақиық ақынның өлеңдері қазақ және түрік тілдерінде оқылды. Мағжан атамыз өз дәуірінде мен жастарға сенемін деген болатын. Еліміз тәуелсіздік алғаннан кейін де әрине Мағжан атамыздың есімі жаңғырып, жастар жүрегіне оның жыры, оның тұлғасы кеңінен насихатталып, біздің жүрегімізде жатталып жатыр. Міне сол сенімді ақтау парыз жастарға. Сол мақсатта бүгінгі жиын ұйымдастырылып отыр. Мұстафа Кемал Ататүрік бастаған ұлт азаттық қозғалыс кезінде Мағжан Жұмабаев түрік ағайындарға қолдау көрсетіп, алыстағы бауырым атты өлеңін жазады. Қазаққа да оңай болмаған бұл кезеңде осылайша қайғы ортақтасқан алаш ардақтысын түркі жұрты ұлы ақын деп құрметтейді. Арада 80 жылдай өтіп, осы өлеңге түріктің ақыны Фейзуллах Будак жауап берген. Бүгін ол өз өлең шумақтарын жастардың алдында оқып берді. Лайықмы құл олып тұрмақ, гел гиделім Алтая, ата мирас алтын. Ben Mağcan'la 95'te Kazakistan'a gidince tanıştım. Onu inceledim. Sonra bir bilgilerimi tamamladıktan sonra onun hayat bir sempozyumda Mağcan Cumabay şiirlerinde milli kimlik meselesi üzerine bir bildiri sundum. Ve bunu geliştirdim. Sonra Mağcan'la ilgili konferanslar vermeye başladım. Gerek Kazakistan'da gerek Türkiye'de. Bu konferanslarımdan sonra genellikle ya Türkistan şiirini ya da Türkiye'de veriyorsam konferansı çoğunlukla Alıstaki Bavruma şiirini okuyordum. Mağjan Jumabay Türk dünyasının ulu ağını ekenin jastar jaqsı bilet. Oğan bugünkü şarada köz jetkizdik. Jeyin soğunda Alıstağı Bavruma öleğine jawap retinde jazılğan tuğındının Kazak jäne Türk tilindegi nusxaları jıyılğan qauımğa taratılıp berildi. Bağıtjan Omar, Nuralı Egen, Ankara'dan.